Тараз қаласының жанында тағы да жарылыс болды. Бүгін таңғы сағат 7-лер шамасында Жамбыл облысы Сарыкемер ауылындағы оқ-дәрі қоймасы аумағында бұрын зақымданған жарылғыш заттар өртенді. Ресми дерекке сәйкес, жарылыс кезінде оқ-дәрі қалдықтары мен бөлшектері жан-жаққа шықпаған. Оқиға орнына жақын жерде адамдар болмаған жоқ, ғимараттар да зақымданбаған. Аудандағы ахуал тұрақты, дегенмен алдағы уақытта бұндай жағдайлар қайталануы мүмкін деп хабарлайды Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі.